Бүгінгі сабағымызды бастаймыз. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы денелердің өзара әсерлеріне арналған есептер. Аристотель айтқан болатын, бір дене қозғалу үшін оған басқа денелер әсер ету керек деген. Біз алдыңғы сабақта Аристотельдің және Галилейдің нелерін, опыттарын қарап көрдік. Және де мынандай тұжырымға келген еді. Денелерге бір дене екінші денеге әсері деген ондай болмайды. Денелер өзара әсерлеседі, яғни бір дене екінші денеге әсер етсе, екінші дене де оған әсер еткен. Мысалы, мынау адам қозға, мына адам аспанға ұшу үшін, жерге жұмсалап ұшу үшін, оған астынан ұшып жатқан не ұшып жатыр ол? Газға бір дене ұшып жатыр, соның әсері болып отыр сонда. Оның газға әсері бар, газдың бұған әсері бар болды, соның арқасында ұшып жатыр. Мынау қазір ұшып жүр, өйткені астынан газ шығып жатыр. Газдың әсерін, газ өзінің адамға әсерін тоқтатқан кезде бұл шамай қалады. Мысалы, мерден мына астынан шығып жатқан газ тоқтап қалса, бұл өзі ұшпай құлайды. Өйткені оған өзара әсерлесуді тоқтатады. Посмотрим, на что эта штука способна. Какой рекорд у 71-го? Рекорд высоты для полетов с жестким крылом 29 тысяч метров. Подъем на тоне, рекорды расход! Опасность. Сэр, неизбежно фатальное образование льда. Выше! Вперед! Ана газ тотап қалған еді, сразу құлай бастады. Газ пайда болып қайтадан құламен ұшып шықты. Так, бірінші есебімізді шығарамыз. Екі вагон қарама-қарсы 0.2 метр секундіне 0.15 метр секунд жылдамдықпен келіп соғысты дейді. Бірінші дене, яғни бірінші денеміз, бірінші вагон. Бірінші вагон массасы 80 тонна дейді. Егер соқтығысқаннан кейін, соқтығысқаннан соң екі вагон да тоқтаса, екінші вагон массасы қанша дейді? Бірінші қысқаша берілген қысқаша есептің шартын жазамыз. Ертеде есептің шартын дұрыс құру ол почти есептік жартысын шығарумен тең. V1-іміз 0.2 метр секунд. V2-іміз 0.15 метр секунд. Так. M1-іміз 80 тонна. Сұрап жатыр. М екіні. Егер сүретін салайық. Да, мына жерге екі вагон салсақ бірінші. Рельсім талыстық бітті. Біріншісінің жылдамдығы қысқарақ. Екі бір дейміз, екіншісінің жылдамдығы көбірақ 0.5
деп сызсақ. Бұл соқтығы санға дейін деп қояйық. Дейін. Кейін соқтығысқаннан кейінгі сүйретін салайық. Кейін. Екі вагонда сеп соғысты, және екеуі тыныш тұрып қалды, жылдамдықтары нөл. Мына төбесіне бірінші вагонды қояйық. Екінші вагон. Бірінші вагон, екінші вагон. Енді мына санақ жүйесін енгізсек, мысалы, мына жерде X өзін өзіміз қалған жаққа қаратсақ болды, мен мысалы мына жаққа қаратайын, оң жаққа қаратайын. Жақ қаратсақ, біздің санақ жүйемізге сәйкес келіп тұрған алды плюс болды. Және вектормен қойсақ, бағытымен бірге есептейтін болсақ, өзі минус плюс таңбаларын қою керек. Мынаның бағыты. Мынаның бағыты бар. Мынаның бағыты бар. Өзі мына екіншісі біздің жүйемізге қарама-қарсы болып тұрған соң, бұның алды минус қою керек. Минус 0.5 метр секунд. Екеуінде тұтыншы тұрған жасып қояқ, V1 штрих, V1 штрихімізді, V2 штрихімізді, екеуді нөлге теңестіріп тұтыншы тұр. Енді біздің формуламыз, бұдан алдыңғы тақырыпта үйренген формуламыз, Delta V1 бөлінген минус, минус 3 жасып қойдым, Delta V2 тең, M2 бөлінген M1 әдіс. Енді дәл өз жерден M2-ні табатын болсақ, M2-ні табатын болсақ, M2-нің өзі қалады да, M1-ні аларға көбейді өкет қалады. Сонда минус M1 Delta V1 Delta V2 Delta V1 Delta V1 дегеніміз соңғы жылдамдықтан, V1-дің соңғы жылдамдығы V1 штрих, яғни 0-ден бастапқы жылдамдығын аламыз. Бастапқы жылдамдығы бізде V1-іміз 0 екеді. Яғни азетамыз V1 дей салайықшы. Азетамыз V1 еді. Азетамыз V1 еді. Тең болады, минус V1 болады. Минус V1. Delta V2-ні тапсақ. Delta V2-ні тапсақ. Соңғы жылдамдықтан, яғни V2 жақтан азайтамыз. Бастапқы жылдамдықты, бастапқы жылдамдығы V2. Тең минус V2 болсын дейік. Минус V2 болсын дейік. Енді орнына қойсақ, M2 тең минус M1 минус V1 Аның орында минус V2 келеді. Минус V2 келеді. Мына 2 минус жөліп кетсе, минус M1, мына 2 минус жөліп кетсе, V1 бөлінген V2 алады. Сонда біздің есеп шығаруға керек формуламыз осы формула болды. Орнына қойып шығарамыз. Орнына қойып шығарамыз. M2 тең минус M1-іміз бізді 80 тонна. V1-іміз 0,2 метр секунд. V2-іміз 0,5 метр секунд. Метр секунд пен метр секунд қысқарады. 80-ді 0. Жоқ. V2-іміз минус 0,5 секунд. На 2 минус жойлады. Біз 80-ді 0,2 көбейтсек, 16, 16-ді 0,5-ке бөлсек, 32 тонна шығады. Бұл жауабы
Жауабы екінші дененің массасы 32 тонна деп толығымен жазып қоямыз. Екінші есебіміз. 60 тонналық вагон 0.3 метр секунд жылдамдықпен қозғалып келіп, массасы дәл сондай тыныш тұрған екі вагонмен соғысты. Нәтижесінде үш вагон бірге қандай жылдамдықпен қозғалады дейді. Так. Есепін белгіні жаққа жазсақ. V1 тең 0.3 метр секунд. V1 тең 0.3 метр секунд. M тең 60 тонна. Так, табу керек. Табу керек. В штрихта. Мен сүйретін салсақ. Бірінші екі вагон салайыншы. Жоқ, бірінші бір вагон салайық. Мына жаққа. Сүйдік таны. Осының астына аккуратно сызайық. Релісті. Енді мына жаққа екінші вагон салайық. Сосын үшінші вагон. Мұнымалы тыныш тұр. Бір бөлме жалғанған, мынандай жалғайтыны бар. Мен көп жалғану керек. Бірақ бұның жылдамдығы бар. V1. Бұл дейін деп қояйық. Жалғасқанға дейін. Кейін. Мен екі сөзін қысақ. Екі сөз қысақ. Яғни жүйеміз. Соғысқаннан кейінгі сүйретті салайық. Тұр осының астына келіп тұрады. Мына вагонымыз. Мына осының жерге келіп тұрады. Мына осының жерге келіп тұрады. Үшеуі былай жалғанған. Және үшеуінің бір жалпы V' деген жылдамдығы бар. Енді мына V1-ге вектор штрих берейік, және екеуі де сәйкес келіп тұр, плюс болып тұрады. Сосын мынағында вектор қояйық, мұнда таңбасымен табу керек қанша екен. Сосын мынаның массасын M десек, мына жүктің массасын. Мына жүктің массасын M десек, мына жүктің массасын M десек. Мына екеуі қосылып 2M болса, мыналар үшеуі қосылып, сонда 3M болады. Так, біздің қолданатын формуламыз минус дельта V1 бөлінген дельта V2 тең M2 бөлінген M1. Так, енді мүжерден дельта V1-ді тапсақ, бірінші вагонның жылдамдығы, соңғы жылдамдығы V' болған. Соңғы жылдамдығы V' болған. Ал бастапқы жылдамдығы V1 болған. Бұл мынау бірінші дененің, енді екінші дененің жылдамдығы. Мына екінші дене екеуі болып тұр, екеуі қосылып бір дене болып тұр. Сонда бұны дельта V2 десек, соңғы жылдамдығы V' болды. Ал бастапқы жылдамдығы тыныш болған 0 болған. Сонда бұны вообще V' деп қойсақ та болады. Енді мына бірінші дененің массасын M емес, M1 деп қойсақ та болады. Немесе M деп қойсақ та болады. Енді M2-міз бізде 2M болады. Яғни не 2 вагон. Бұларды мысалы 120 тонна деп қойсақ та болады. Санмен шақсақ та болады, немесе формамен шақсақ та болады. Енді сонда бізде M2 бөлінген M1 табу керек бізге. M2 бөлінген M1 табу керек. M2 деген бізде 2M болып тұр. Ал M1 деген бізде M болып тұр. Сонда M2-ні M1-ге бөлсек, қысарып 2 шығады екен. Формуланы орнына қоямыз. Минус дельта V1-дің орнына V' азайтылған V1.
Так, дельтабуымыз в штрих жазылған болу бір. Дельтабу екіміз просто в штрих. Тең деймізді мінеде екіні қоямыз. Екіні. Тенде дәл шарсақ, минус мынау в штрихіміз екі көбейтіледі. Минус в штрих жазылған болу бір. Тең екі в штрих. Яқшан ашсақ, минус в штрих қосылған болу бір. Тең екі в штрих. Мына жерден жақсаны аштық. Енді мына екіні в штрихке көбейттік. Мына жерде минусты жақсаны аштық, көбейттік. Мына минусқа плюс көбейтілсе минус болады, минусқа минус көбейтілсе плюс болады. Енді мына в штрихті жақсаны арғы бетіне өткізіп жібердік. Сонда екі в штрих қосылған в штрих болды. Мына жерде в бір қалды. Сонда в бір тең екіге бірді қоссақ, енді көрінбейтін бір бар, үш в штрих болды. Осы жерден в штрихті табатын болсақ, в бірді бөлеміз 3-ке. Міне біздің дайын формуламыз. Осы формулаға қарап есеп шығарамыз енді. В штрихіміз, сонда в біріміз біздің 0,3 метр секунд, бөлеміз 3-ке тең 0,1 метр секунд. 0,1 метр секунд. Сонда бізге мына жерге массаны қанша екені маңызды емес, клапан мына екеуі бірдей болса болды екен. Жауабы 3 вагон бір ев в штрихте 0,1 метр секунд жылдамдықпен қозғалады деп жазып қоямыз. Так, енді үшінші жұмыс шығарамыз. Массасы 50 кг оқ, массасы 500 грамм ағаш кесегін тесіп өтті дейді. Нәтижесінде оқ жылдамдығы 300 метр секундтан 100 метр секундқа дейін төмендеді дейді. Есеп берілген, біз сіздің меха орындасып кетсек. Енді сүйретін саламыз. Сүйретіне екі сүйрет саламыз. Екі сүйрет. Бірінші оқ тесіп өткенге дейін. Так, сосын тесіп өткеннен кейін. Мысалы мынадай ағаш кесегі былай тұрса. Осылай тұр дейік ағаш кесегі. Енді ағаш кесегіміз мынау қисайып қалды. Бір башына ақсып. Ештеңе қылмайды. Ондай да болуы мүмкін өмірде. Мына жерге оқымызды салсақ. Оқтың жылдамдығы басында көп еді. Осында 300 еді. Оны бір десек. Сосын астына енді жалайық ағаш тез біткеннен кейінгі жағдайы. Мына жерге мынау оң өсті салсақ, оң бағытты мына жақ оң бағыт болып өстіреді. Яғни санау жүйеміз осы жаққа қарап тұр. Екі сөзсіз мына жақ қарай қараған нәрсенің бәрі оң, мына жаққа қараған нәрсенің бәрі теріс болады. Енді оғымыз тесіп өтті дейік. Тесіп өтсін мына жаққа қарай. Тесіп өтіп кеткен кезін салайық. Су өтті өтті кетті. Бірақ жылдамдығы мынандай ұзын емес. Мынандай ұзын емес, бұдан гөрі кішірейді. Мынандай болып қалды. Бұл екі қолы осы кезде мынау оқта өзіне бір жылдамдық алды дейік. Бұны в, жоқ ағаш. В ағаш дейік. Бәріне вектордың стрелкаларын қояйық. Мынау М ағаш болсын. Мынау М ағаш болсын. Мынау М оқ болсын. Мынау М оқ болсын. Белген жазайық. Бұл бір деген бізде жылдамдық, оқтың бастапқы жылдамдығы 300 метр секунд. Мұны бағытын қоямыз. В2 дегеніміз бізде оқтың кейінгі жылдамдығы 100 метр секунд. В3 деген жоқ, бізде В ағаш деген бар. В ағаш деген бар. В ағаш деген белгісіз, ол жоқ қайтаға. М, М оқ деген бар. Ол 50 грамм. М ағаш деген бар. 500 грамм. Именно осы мен бағана қателесіп кеткен. В ағаш деген жоқ екен, соны сұрап отыр. Ағаштың жылдамдығының болғанда ол оқ тесіп кеткеннен кейінгі жылдамдығы. Тесіп кеткенге дейін ол 0 екені белгілі.
Тесіп өткенге дейінгі жылдамдығы белгілі. Тесіп өтпей жатып, то есть. Неге кейін деп қояйық. Кейін. Енді формуламыз бізде ондай еді. Минус дельта V1 бөлінген дельта V2 тең M2 бөлінген M1. Негізгі формуламыз осы болатын бізде. Бірақ біз ауыстыр жүрдік. M2 дегенге біз мынау ағаш жасақпыз. M2 деген ағаш, V2 деген ағаштың жылдамдығы, M2 деген ағаштың массасы болса, сонда бұлай тұрсын дейік. M2-ке біз M ағашты қойсақ, мына жерге дельта V ағашты қойсақ, мына жерге M оқты қою керек біз. Мына жерге дельта V оқты қойсақ. Енді дельта V оғымыз. Дельта V оғымыз оқтың бастапқы жылдамдығы V1, соңғы жылдамдығы V2. Біз соңғы жылдамдығынан алып тастау керек біз бастапқы жылдамдығын. Ал дельта V ағашты табатын болсақ. Так, дельта V ағашты табатын болсақ. Оны қайталымыз. Оны ағаштың соңғы жылдамдығы V ағаш. Бастапқы жылдамдығы 0. Сонда азайтсақ V ағаш болады. Орнына қойсақ минус дельта V. Так. Дельта V оққа. Так. Минус дельта V емес. Осы минус дельта V-ның орнына қойында отырып біз мынаны. Минус V2 азайтылған V1. Даған дельта V ағашқа V ағаш. M ағаш мен M оқ тұра береді. Өз сөйден екеуінде бай кері айналдасақ бөл жекті. V ағаш жоғарға шығып кетті. V2 азайтылған V1 астына кетіп қалады. Мына жерден де оқ жоғарға шығып кетті. M ағаш астында қалып кетті. Сонда мына екеуін ар жаққа көбейтіп қойып жіберсек. Минус V ағаш тең. V2 минус V1. M O. M ағашына минустан құтылсақ. Минус. Мына минустан құтылсақ. Минус V2 минус V1. M O бөлінген M ағаш. Немесе, мына минус жақшан ішіне кіргізсек, V1 азайтылған V2 қуатына бұрыды. M оқ бөлінген M ағаш. Дәл өз формуламыз біздің жұмыс істейтін формуламыз болады. Осы формуланы несіп шығарамыз. Осы жерден V ағаш табатын болсақ. Егер бағытын қойсақ. Осы жерден V ағаш табатын болсақ. V біріміз 300 болған. V екіміз 100 метр секунд болған. M оқ 50 грамм болған. M ағаш 500 грамм болған. 100-ден 100 айтсақ 200. 200 номинал қысқарып бөлімде 10 қалады. Бөлімде 10 қалады. 200-ді 10-ға бөлсек 20 метр секунд. Азайтсақ метр секунд. Сонда жауабы 20 метр секунд жылдамдықпен ағаш қозғалады деп толығымен жазып қою керек. Сонымен есебімізде сабағымыз аяқталды.